Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala resulina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hurmetli cemaat, hurmetli iyi jaqslar. Bukul maqtawlar men madaqtar Allah Taala'ga, Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ga salavatlar men selamlar bolsun. Bugünkü taqribimiz Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin orazası şönünde bolmak. Jalpı orazağa tengeler eşkanday kulşulu jok. Oraza Allah Tağalağa jaqındatatın en ulu kulşuluktardın biri. Abu Hurayra Allah Tağala ol kisiye razı bolsun jetkizgen hadiste Allah elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Allah Tağalanın bulay buyurganın jetkizet. Adam balasının barlık amaldarı özü üçün jazıladı. Özü üçün jazıladı. Alayda orazanın jönü bölük. Onun karımın tek kana özüm berim. Ötkeni adam balası menin razılığımdı koylap, menin razılığımdı közdep, işip jeuden bas tartadı degen ekin. Ya, biz bilemiz amandassak, nemese jamaatpen namaz oqsak birge, pälenbay savap, mınan jasasanız nanday savap dep, savaptın mölşerin esesin bilip jatamız. Al nau orazanın savabı bir Allah Tağalağa ayan eken kürmet jamaat. Jalpı oraza adam balasın küna jasamauğa sabırlıkka şakıradı. Al ikinci jağı osu kulçuluk ibadatta şıdamdılıkka tərbiyeliydi eken osu oraza. Oraza'nın tengdesi jok jönünde Abu Umama Allah Ta'ala ol kisiye razı bolsun. Bir günü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kasına kelip, ya Resulullah, mağan bir amal, bir jaksa amal aytıngışı deydi. Sol kezde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem oraza usta, ötkeni orazağa tengeler kulşuluk jok dep aytadı. Algindegi sahaba kaytadan ekşi ret suraydı, ya Resulullah, mağan bir jaksa amal aytıngışı, men sonu jasayın dep aytadı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ol kança ret surasa da әлгіндегі жауабын айтқан екен. Яғни, ораза ұста, өткені оразаға теңгелер ешқандай құлшылық жоқ деген екен. Жалпы құлшылықта құлшылықтың пайдаларын, ерекшеліктерін оған анталандыру Пайғамбар саллаллаху алейхи уәссаламның өмірінен көреміз, сүннетінен көреміз. Сол Пайғамбар саллаллаху алейхи уәссалам сүннеттерінің бірі дүйсенбі және де бейсенбі күні ораза ұстаған екен Пайғамбар саллаллаху алейхи уәссалам. Яғни Айша анамыз айтады, Пайғамбар саллаллаху алейхи уәссалам дүйсенбі және бейсенбі күндерді ораза ұстауға аса мән берген екен. Хадисте Алла елшісі саллаллаху алейхи уәссалам дүйсенбі және бейсенбі күндері апталық істер Аллаһ Тағалаға ұсынылады. Менің істерім Аллаһ Тағалаға көтерілген кезде аузымның берік болғанын ұнатамын деп Пайғамбар саллаллаһу алейхи уәссалам осылай хадис жеткізген екен. Яғни адам баласы мұсылман болғаннан кейін Пайғамбар саллаллаһу алейхи уәссаламның соңынан ілесе білгеннен кейін міне Пайғамбар саллаллаһу алейхи уәссаламның әр аптада өзінің ұнататын істерінің құлшылықтарының бірі осы дүйсенбі және бейсенбі күннің оразалары екен. Және де Айша анамыз жеткізген хадисте Алла елшісі Алла Тағаласы разы болсын, Рамазан айынан басқа уақытта айды толығымен оразамен өткізген көрмедім дейді. Яғни Рамазан айында бір ай бойы толық ешқандай үзбестен, ешқандай күнді қаза жіберместен толық ұстаған көрген жеткізеді Айша анамыз. Жалпы ардақты Пайғамбар саллаллаху алейхи уәссалам өзінің өнегелі өмірінде мұсылман қауымын рахымның нұры төккен осы Рамазан айында адамдарды осы Рамазан айының мейірімін, шапағатын сезініп қалудан сезінбей құр қалып қалудан Пайғамбар саллаллаху алейхи уәссалам қатты бір тыйған екен. Күндердің күнінде Пайғамбар саллаллаху алейхи уәссалам мінберге шығып бара жатып әмин деп айтады.
Екінші баспалдақты басады, Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям тағы да әмин деп айтады. Үшіншісі баспалдақты басады, сонда Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям тағы да әмин деп ең жоғарғы төбесіне барып отырған екен. Бұны көрген сахаба Муаз ибн Джабал, «Я Расулулла, я Алланың елшісі, сіз мінберге келгенде әр баспалдақты басқанда үш рет әмин деп айттыңыз ғой. Сонда не үшін әмин дедіңіз?» деп Пайғамбардан сұрайды. Сол кезде Алла елшісі саллаллаху алейхи ва саллям, «Менің қасыма Жебірейіл келіп айтты» дейді. «Кімде-кім Рамазан айына жетіп, сол айдың құрметі үшін кешірімге ие бола алмай, өмірден өтіп тозаққа кетсе, тозаққа түссе, Аллах тағаланың мейірімінен алыс болсын» деп айтты дейді. Жебірейіл періште. «Мен сол кезде әмин деп айттым» дейді. Ал екіншісі, «Кімде-кім ата-анасының қартайған шағында олармен жақсы мәлімеде бола алмай, қайтқан адам тозаққа кетсе, Аллах тағала да оны мейірімнен алыстатсын» деп айтты дейді. Екіншісінде, «Мен әмин деп айттым» дейді. Ал үшіншісі, баспалдақты басқан кезде, «Кімде-кім сенің атың аталған кезде салауат айта алмай қайтыс болып тозаққа кетсе, Аллах тағала оның мейірімімен рахымнан алыстатсын» деп айтты дейді. Мен сол кезде әмин деп айтқан де екен Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Яғни осы Рамазан айы келіп, Рамазан айында осы құлшылық ибадатта болып, Рамазан айының берекетін, Рамазан айының бір шарапатын сезініп, дұға тілектер, құлшылық ибадаттар, сауаптарға кенеліп қалуымыз керек екен. Ал екіншісі, ата-анамыз қартайып жатса, ата-анамыз бір орта жаста болса, егде жаста келіп қалған болса, ол кісілермен жақсы қарым-қатынаста болу керек екендігін міне Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның осы бір хадисінен көріп жатырмыз. Ал үшіншісі, Пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямның есімі аталған сәтте, аталған кезде, естігенімізде салауат айту керек екендігімізді міне осы Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінен ұғынып түсініп отыр екенбіз. Иншалла Аллах тағала өзіне лайықты құл Пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямға лайықты үміт болуды баршамызға нәсіп етсін. Ва ахир дауана алхамдулиллахи раббиль аламин.